Петропок жауапкершілігі шектеулі серіктестігі Қазақстандағы жүн мамықты шикізат түрінде терең өңдеп, экспорттайтын алғашқы компания болып саналады. Кәсіпорын Петропавлда 2019 жылы ашылды. 5 жылдың ішінде Еуропа елдері және Қытаймен тиімді әріптестік орната білді. Өңірге жұмыс сапары аясында кәсіпорында парламент мәжілісінің депутаты Николай Арсютин болды. Петропок серіктестігі нарықта 5 жыл бойы жалғыз өзі жұмыс істеп келеді. Өнімдері шетелде де жоғары бағаланып, Еуропа мен Қытайға экспортталып жатыр. Кәсіпорын жұмысымен мәжілісмен Николай Арсютин де танысты. Адамдардың өз жұмысына жауапкершілікпен қарайтыны және шикізатты қайта өңдеу керек екенін түсінетіндері қуантады. Біздің елде ет, тері және тағы басқа шикізаттар керекке жаратылмай лақтырылып жатады. Сондықтан мен кәсіпорынды аралау барысында шынымен таңғалдым. Мұнда автоматтандырылған неміс жабдықтары қолданылады. Бұл жууға, сұрыптауға, сондай-ақ жүн мамықты термиялық жоғары температурада өңдеуге мүмкіндік береді. Планы только расширяться. Кәсіпорынды үлкейтуді жоспарлап отырмыз. Себебі халыққа біздің тауарымыз қажет екенін көрдік. Елімізде жастықтар мен көрпелерге қажет шикізатты терең өңдеу мен тігудің бірде-бір өндірістік циклы жоқ. Компания ұжымы шағын, өндірісте 7 адам және тігін цехында 5 адам жұмыс істейді. Ақжүніс Мұқатай, Әділе Кушекова, Анатолий Беланок, жаңалықтар қызметі.